ArcelorMittal Теміртау және облыстық өнеркәсіп басқармасының мамандары көмірге қатысты Қарағандыдағы жағдайға түсініктеме берді. Естеріңізге сала кетейік, бізде қысқы отын төңірегінде туындаған келеңсіздікке байланысты қала тұрғындары көмірді тек карьерлерден және Рапид шағын шахтасынан сатып ала алады. Өндірісті өлкенің металлургиялық магнаты Қарағанды көмір бассейнінің 15 шахтасына иелік етеді. Алайда бұл кеніштердің тек 8-і ғана іскерлік етуде. Әрі аталмыш шахталар қатты отынды халыққа саудаға шығармайды. Өнеркәсіп басқармасының мәліметінше республика бойынша көмірдің 1/3 біздің облыста өндіріледі. Кокстелетін көмірдің 100% да бізде шығарылады. Бұл өндірісте ArcelorMittal Теміртаудың үлесі 22% құрап отыр. Алайда алпауыт кәсіпорын өздері өндірген қаралтынды тек өз қажеттіліктері үшін ғана пайдаланады екен. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы көмір департаментінің шахталарында энергетикалық көмір өндірілмейді. Олар кокстелетін көмірді өндіреді. Ол көмір Теміртау қаласындағы ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы металлургия комбинатында болат өндіру кезінде пайдаланылады. Өнеркәсіптік көмірдің белгілі бір мөлшері Саран және Теміртау қалаларын жылыту үшін пайдаланылады. Құстыру кезінде Қарағанды бассейнінде 26 шахта іскерлігін жүргізді. Көмір халыққа еш кедергісіз сатылды. Шахтер зейнеткерлерге қаралтынды тегін беретін. Қазақстан магниткасын сатып алған кезде инвестор LakshmiMittal осы шахталардың ішінен 15-ін таңдап алған. Бірақ олардың ішінен тек 8 шахтада ғана жұмысты жалғастырып, қалғандары жабылды. Ендігіде қызық жайт ArcelorMittal Теміртау олар өндірген көмір халық үшін қолдануға жарамсыз деп сендіруде. Кокстелетін көмірді домна балқыту бағытында қолданады, және көмір концентраты мен коксты көмірді негізден қайта өңдеуден өткізу керек. Ондай көмірді жаққан соң күл көп шығады. Оның құрамында 40-60%-ға дейін күл бар. Ондай көмір түрі негізінен металлургия комбинатындағы кәсіпорынның қажеттіліктері үшін пайдаланылады. Қазіргі уақытта ArcelorMittal Теміртау тұрмыста қолдануға жарамды энергетикалық көмір шығармайды. Қарағанды облысының коммуналдық тұрмыстық саласы үшін жылына 1 миллион 170 мың тонна көмір қажет. Өндіріс барысында басқа шахталармен бірдей қабаттардан көмір шығаратын Рапид шахтасы небәрі 150 мың тонна отын өндіреді. Халық олар шығарған өнімнің тек 1/10 бөлігін ғана сатып алады. Өйткені көмірдің қалған бөлігі ұсақ және сұранысқа ие емес. Яғни Рапид өз өнімімен қажеттіліктің тек 1-2% ғана қамтып отыр. Қалған көмір ашық карьерлерден тасымалданады. Ашық әдіспен өндіру жерастыға қарағанда 2-3 есе арзан. Коммуналдық сала үшін отынның 85% Шұбаркөл кенішіне тиесілі екен. Қалған 4 карьер өндірген көмірге қарағандылықтар сұраныс білдірмейді. Қарағанды бойынша көмір жеткізу 10 мыңнан 15 мыңға дейін, ал серіктес қалалар бойынша отын тасымалдау 20 мың теңге межесінде. Ауыл аймаққа қысқы отын жеткізу құны тіптен жоғары. Көлік тасымалы үшін жеткізушілер 60 мың тіпті одан да көп сұрайды. Қысқасы, кенді өлке тұрғындар үшін көмір қымбат, қол жетімсіз, тұтынушы арзан көмірге зәру. Бақыт Күлматова, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна.